Мишка косолапый по лесу идет, шишки собирает, песенку поет. А енді с днем рождения поздравляю, я сап. А, я сказала же, дейді ол, мишка косолапый. Оторвала ручки деп, упал. Ну, жоқ, мен ана кішкене несін, ұяттығын сындырып жатқаным бұл жерде. Құрманғазы 5000-ға кетті әйтеуір. Айта, айта. Давай. Да. Уронили мишку на оторвали мишке лапу. Все равно его не брошу, потому что он хороший. О, браво! На, на.